Шымкенттегі жеке тұрғын үйлердің бірінен алып кесіртке табылды. Ұзындығы 1 метр болатын дала жәндігі Самал мөлтек ауданындағы үйге кіріп кеткен. Зәре құты қалмаған үй иелері құтқарушыларды шақырыпты. Өзіне қауіп төнгенін білген алып жәндік құрылыс материалдарының арасына жасырынып шыққысы келмеді. Сондықтан мамандар оны арнайы құралды пайдаланып ұстауына тура келді. Бір сағатқа созылған арпалыстан кейін 4 жігіт кесірткені торға түсірді. Сөйтіп Шымкент зообағына тапсырды. Әзірге оның қайдан келгені белгісіз. Құтқарушылар жыл басынан бері мұндай тосын оқиғаға екінші мәрте куә болып отыр. Бұған дейін де бауыры мен жорғалаушы қаладағы үйлердің бірінен табылған еді. Біз оны қазір жақсы бақылауға алдық. Бізде ветеринарный өзіміздің малдаргерлеріміз бар. Жақсы бақылап, соны баптауға, тамағын беріп, қарауға күтіп баптап жатырмыз. Қазір карантинде бір ай тұрады. Кейін жағдай жақсы болса, қарап, экспозиция кейін қосылады.